тышқан қалай жыл болды қазақ халық ертегісі бойынша әдеби өңдеп өлеңмен өрнектеген есенғали раушанов ерте ерте ертеде ешкі құйрығы келтеде қаратаудың бойына қарасудың ойына он үш өзен құйылып тарасыпты та деседі он үш өзен бойына он үш айуан жиылып жылдың басы болуға таласыпты дейді бағын сынап әрбірі бал ашыпты деседі түйе кепті бірінші қарабұлттай түйіліп жылқы кепті екінші аққудай мойыны иіліп сиыр кепті үшінші мұрның көкке шүйіріп қой келіпті төртінші жабағы тон киініп ит келіпті бесінші ұйықтап жатқан бұйығып жылан кепті алтыншы ұзын бойын жиырып қоян кепті жетінші өзіне өзі күйініп сегізінші келген кім шіркін жетіпті шібилерін иіріп тоғызыншы жеткен кім ұлу кепті деседі тас төбетай басында ыстық күнде қапырық барыс кепті оныншы барыс кепті оныншы батырмын деп ақырып он бірінші келген кім доңыз кепті деседі маңын түгел жапырып он екінші келген кім орман үшін ойран қып мешін кепті бақырып көш соңында қалған кім ең бақытсыз ең сорлы бейбақпын ғой мен сорлы деп сүріне қабына бәрінен құр қалғандай кепті сормаңдай әлқиса түйе кеудесін керіп бірінші боп сөз алады мен түйемін түйемін ұзым мойным емін, жолға да өзім емін сорға да өзім емін, маң маң басқан маң басқан шудаларым шаң басқан екі өркішім қон басқан Қасмықтының өзімін кетсем алыс кетемін шөл шөлейттен өтемін ауыр жүкті көтеріп Айшылы алыс жерлерге қиналмастан жетемін кім менімен теңдеспек кім менімен шендеспек ең мықтымыз аттыйды мен тұрғанда апырау жылбасына таласу жылқы сенің не теңің мұны естіген жылқы ашуланып кісінеп қоя береді түйеге ұқсап тікен жеп Алабута терскен сор ішінде туғам жоқ шаң басатын шудам жоқ құйрық жалым жібектей қасқа сім күріктей, шапсам құстай ұшқырмын толағайдай күштіңмін жал мен жас сүтім бас сарқылмайтын құтым бар қай кезде қазақтың айбаты да өзіммен қайраты да өзіммен Төрттіліктің ішінде теңдесім де жоқ менің шендесім де жоқ менің Жыл ағасы мен болмай тілімен мұрынның жалаған сона шіркей қамаған сиыр болар деп пе мұны естіген сиыр қатты қапаланып мөңіреп қоя береді Мө? мен сиырмын сиырмын көкке мұрным шүйірдім шүйіретін себебім қай кезде де адамға ең пайдалы мен едім егінін де егемін айранын да беремін жегенім қамыспенен құрақ сауса сүтім бұлақ жүрсем жолым ашық бұйырса нәсіп жылбасында мен тұрмай қойтырама сасып сонда сиырдың мысқыл мазағына шыдамаған қой айтады мен қоймын қоңырмын батыр демес, бай демес, басым баққан момынмын қазақ киген шекпен мен тон менің жабағым қазақ кірген кегізей, үй ол да менің жабағым сүт десе сүтпін құт төсе құтпын жоқ ешкімге азарым өз мойнымда азабым жыл басынан дәмеленсем несі бар қой дегенде қоя қой, деме үшімет қазағым осы жерде қойдың сөзін ит кейіп кетіп бүйдейді. мен итпін адамның ең жақтасымын бәріңді бағып жүрген бақташымын себебі менің атым да затым да сырттан мен тұрғанда жау келмейді сырттан дала кезіп жортқан қасқыр да менен қорыққан адамға дос жеті қазынаның бірімін әзірейлімін түн жамылған ұрының кімнен кеммін айтыңдар шырасын, мен неге бастамаймын жыл осы кезде мысым басып бәрінің тежей алмай арының барыс шығады ортаға ой жаман төбет үйттің бүйттің отқа басыңды үйттің расын айтсақ менің қасымда ит кім ал мен барыспын аузы кере қарыспын. айбынымнан жел есер кім бар маған теңесер жылдың басы мен болам, деп ақырды барыс сонда барыстың ақырғанын қайтылап, мешін мешінді доңыз доңызды ұлу ұлуды қоян мазақтап ең соңнан кезек түшқанға келет. тышқан айтады әй Ай, ағайындар менің ешкіммен таласым жоқ қайсың жылды бұрын көрсеңдер жыл басы сол болады мен не деймін бірақ тышқан бәрінен айласын асырат. асырады мен ойлап аңқау түйенің мойын шудасына кіріп кетеді де құлағына шығады кішкентай құйрығымен түйенің көзіне нұрат, түйе тынышсызданып тұрып кетеді қалған он екі хайуан шуылдасып тұрғанда түйенің төбесінде отырған тышқан жылды бірінші болып көреді де жыл бас атанады сөйтіп түйе бойына сеніп жылдан құрғалыпты. қалыпты балалар бойыңа сен бе, ойыңа сен деген оса. әдеби өңдеп мен өрнектеген есенғали раушанып.